Келесі жылдан бастап Air Astana компаниясының акционері бола аласыз. Ол жайында мемлекет басшысы кезекті халыққа жолдауында айтты. Біз ашық әрі бәсекеге қабілетті экономика құрып жатырмыз. Соған орай жекешелендіру және халықты IPO жұмыстарын барынша тездету қажет екеніне тоқталды. Жалпы IPO дегеніміз бастапқы бағада қандай да бір компанияның акциясын сату. Халықтық IPO азаматтарға табысты кәсіпорындардың акцияларына ие болып, содан пайда табу мүмкіндігін береді. Самұрық-Қазына қорының бейінді емес активтерінің бәрі жеке меншікке және халықтық IPO-ға өту керек. Үкімет бұл жұмысты 2024 жылдан бастап қолға алады. Келесі жылы Air Astana компаниясы халықтық IPO-ға шығарылады. Қазақгаз кәсіпорында осы жұмысқа дайындалу керек. Ірі компаниялардағы мемлекет активтері саудаға шығуы тиіс, деді президент. Зерменгоги Дарбай, өзекті жаңалықтан қапы қалмаңыз.